Бүгін әуесқой және еркін аяқ топ шеберлері арасында кезекті ел біріншілік өтті. Алғаш рет Қазақстанның футбол фристайлы федерациясы мұрындық болған додаға әр аймақтан 20-ға жуық спортшы қатысты. Допты шыркөбелекші айналдырған фристайлшылар Iron Man, Sectory, Рутина және Battle дисциплиналары бойынша мықтылық байқасты. Ал оларды спорттың осы түрінен әлемнің және Ресейдің бірнеше дүркін чемпиондары бағалады. Теңбіл допты ырқына бағындырып, оны күрделі қимылдар арқылы ұзақ уақыт әуелеткен үздіктер жеңімпаз атанып құрметке бөленді. Ал оларға қолдау білдірген белсенді көрермендер арасында Астана құрамасы ойыншыларының қолтаңбалары қалдырылған доп пен клубтың Еуропа лигасы аясында Вильярреалға қарсы өтетін матч билеттері ойнатылды. Осы 2015-2016 жылдан бастап, яғни өте қарқынды дамып жатыр. Себебі біздің елде екі мектеп ашылды. Яғни бірінші ол біздің мектеп болды, және Алматы мектебі. Яғни екінші мектеп ол, яғни Астана ФФ деген жігіттердің мектебі болды. Этот турнир состоялся благодаря... Бұл жарыс Астана кәсіби футбол клубының, Астана жастары, жастар ресурстық орталығының және де қалалық жастар саясаты мәселелері басқармасының қолдауымен өткізіліп отыр. Осы сәтті пайдаланып, барша жанкүйерді 23 қарашада испаниялық Вильярреалға қарсы болатын матчқа шақырам. Еуропа лигасы аясында топтық кезеңнен өтуге толық мүмкіндігіміз бар. Келер ойында клубтың емес, елдің намысы қорғалмақ.